Tamız ayında Jezkazgan mıs balqtuu zavodun salu turalı bastama kötürgen jene onun en alğaşkı direktörü Игнатий Ли 90 yıllık meritoyun atap ötti. Jezkazganın bas metallurgı sanalı ğımırının 70 yılın KSRO men Kazakstanda tüstü metallurgi salasını damıtuğa arnadı. За свои 90 лет я был свидетель. 90 жылдық өмірімізде мен еліміздегі көптеген тарихи, саяси оқиғалардың куәсі болдым. Көптеген қызықты, бір туар адамдармен кездестім. Әрқашан айналамда жақсы, қайырымды адамдар жүрді. Интересными людьми. Меня всегда окружал очень хорошие, добрые люди. Onun жанында жүрген адамдардың қатарында ескі досы әрі үзеңгілесі Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген металлург Нығмат Ильясов та бар. Жезқазған мыс балқыту зауытын айтпай Игнатий Ли туралы бірдеңе деу мүмкін емес дейді ол. Қырсақбаев то время был старый завод. Технология Қарсақбай заводы. Ол кезде Қарсақбайда ескі завод болды. Қарсақбай заводында қолданылатын технологиялар заманауи талаптарға жауап бермейтін. Жаңа завод салу қажеттігі туындады. Өндірістік техникалық бөлім бастығы қызметін атқарған Игнатий Евгениұлы қажет адамдардың бәрін жаңа завод салу керектігіне сендірді. Жезқазған кенішінің мысқа ғана емес, өзге де байлықтарға бай екеніне көзін жеткізді. Серьё богатые не только медью, но и с другими ценными компонентами. Болашақ зауыттың іргетасы қаланатын жердің топырағы 1967 жылдың 1990-ында алынды. Ал келесі жылы Игнатий Евгениұлы салынып жатқан зауытқа директор болып тағайындалды. Ол өзінің алғашқы жұмыс күнін мақта инженерлік топ құрудан бастады. 1973 жылдың ақпан айында мұнда ең тұңғыш жергілікті қарамыс салынды. Тоқсанның асқарына шыққан Игнатий Ли қарт әлі де сергек. Міне 18 жылдан бері ол Қазақмыс корпорациясы басқармасының металлургия жөніндегі кеңесшісі болып табылады. Сондықтан да ол туған кәсіпорнында болып жатқан оқиғалардың бірде-бірінен шет қалып көрген емес. Жезқазған мыс балқыту зауытын қайта қалпына келтіру туралы шешім қабылданды. Меніңше бұл қажеттілікпен туындап отырған шешім және қайта құру Жезқазғандағы металлургияға жаңаша дем беру тиіс. Необходимостью эта реконструкция должна вдохнуть новой жизни металлургии Жезқазғана. Жезқазғанның құрылысы мен дамуына куә болып қана қоймай, оған белсенді түрде атсалысқан тұлғаға арналған құттықтаулар мен тілектерге Қазақмыс та жұмыс істейтін мыңдаған қызметкерлер де қосылады.